құжаттары барлығы сіздерде түгел ме? ИП керек бар сонда. Иә, сіздерде жоқ болды. Осы январьдан бастап енді тапсырсам, сонда ғана ашам ИП-мді. Әзірге ИП жоқ па сізде сонда? А, сіз қанша уақытта отырасыз? Мен бәрін заңды қылып беремін, бірақ енді мен чек-чек қосам өткен, алып келейін оған. Қанша қосасыз сонда? Иә, 10 мың болса болды. Я ИП менде, мен фирмамен договорға отырамын. Салық яғни барлығын төлеп отырсыздар, иә? Тіркеген жоқпыз, оны жасыратын жоқ. Ертең бізден барлығын тексереді ғой, сіздер салық ештеңе төлеп отырған жоқсыздар осында, иә? Елімізде қазір пәтерді жалға берумен айналысатын 85 мың кәсіпкер бар. Бұдан бөлек тағы да 1500 адам осылайша нәпақасын тауып отыр. Бұл тек ресми тіркелгендер ғана. Өйткені салықтан жалтарып, көлеңкелі кәсібін дөңгелетіп отырғандар қаншама. Егер де азамат өзінің кәсіпкерлік қызметін заңдастырмай, ол үшін тиісті салығын төлемей жұмыс жасайтын болса, онда әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Алғашында бұл заң бұзушылығы үшін оған ескерту беріледі. Ал егер де бұндай заң бұзушылықты бір жылдың ішінде қайтадан қайталайтын болса, бұнда жеке тұлғаға қатысты 8 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған. Осы жылмен мораторий бітті. Қазір бізде жалпы бір декларациялау басталды. Яғни әр адамның шығысы басқа адамның табысы болуы мүмкін. Сондықтан біз соны дәлелдеп бақылаймыз да, сол жерден шығады. Себебі әр адам өзінің шығындарын жазады. Шығындарын жазған кезде қай жерден пәтерді жалақы алды, соның бәрін көрсетеді. Сол жерден біз көруімізге мүмкіндігіміз болады. Осыған дейін бірыңғай жиынтық төлем қолданыста болды. Мұны пәтерін жалға берумен айналысатын адамдар тиімді пайдаланды. Алайда ол әу баста 5 жылға ғана уақытша енгізілген еді. 2024-тен бастап бұжыты елімізде жоқ. Осыған байланысты, осыған дейін егерде пәтерін жалға беру отыр, бұжыты түлі отыран азматтар болса, олар жеке кәсіпкер ретіне тіркелу керек, немесе жеке кәсіпкер ретіне тіркелмей де жұмысын жасай алады. Жеке кәсіпкер ретіне тіркелмей жұмыс жасаудың тәртібі ол жылына бір рет салық декларациясын тапсыру керек. Пәтерін жалға беретін жеке тұлғалар 240-шы нысанды табысы туралы декларацияны тапсыруға міндетті. Оны наурыз айының 31-іне дейін салық органына өткізу керек. Осылайша жылдық табысының 10%-ы сәуірдің 10-ына дейін қазынаға аударылуға тиіс. Ал жеке кәсіпкер ретінде тіркелген азаматтарға арнайы жеңілдіктер бар. Үш тәсілдері бар. Бірінші тәсілі ол жаңағы 1% мобильдық приложение арқылы тапсыруға. Екінші ол патент, ол да 1% болады. Және арнайы салық режимдер бойынша жеңілденген декларация 3% болады. Салық төлемей заңсыз кәсіпкерлікпен айналысу дұрыс емес қой. Мен мысалы өзімде ИП бар. ИП болғандықтан мен жеке кәсіпкер ретінде мен салықтан қашпаймын. Өйткені 3% салық деген көп емес. Соның өзін төлемей қашу деген дұрыс емес. Пәтерді жалға беріп табыс табу елімізде кең таралған кәсіп. Бірақ оның да құны жылдан жылға жоғарылап бара жатқаны жасырын емес. Қымбатшылық бойынша алдыңғы орында тұрған Алматы, одан кейін Астана қаласы. Жалға берілетін пәтерлердің құнына көңіліңіз толады ма? Жоқ, братан, толмайды. Толмайды, толмайды. Өзің жалда тұрасың? Иә. Қаншаға? 140 қабырат. Неше бөлме? Бір бөлме. Бір бөлмеге қымбат емес па? Вариант жоқ қой. Көшеде тұрмайсың ғой. Амал жоқ. Қымбаттау ғой. Кемінде 150-170 мың кемінде сол. Бір комнаттық пәтерлер 200-ден асып кетеді. Жалдап тұрамын. Қаншаға? 150-ге. Неше бөлме? Бір бөлме. Жетеді ме ақшаңыз? Жетсін, жетпесін жеткіземіз. Сәл шамалы қымбат болып тұр. Әркімге әрқалай ғой. Өзіңіз пәтер жалдап тұрасыз ба? Иә. Неше бөлмелі, қаншаға? Бір бөлмелі 140 мың. Жетеді ме? Жетеді. Қымбат. Иә, студенттер үшін қымбат. Қанша төлейсіз айына? Айына 60 мың. Бұл құрбымның үйі болғасын, сәл арзандау. Жалпы былай бірнеше қыз болып тұратын болса, қымбатқа шығады. Мен общежитиеге жалдаймын. Әйтпесе 150-180 қымбат. Өзіңіз қазір жатақхананы қаншаға жалдап отырсыз? 55-ке жалдап отырмын. Мысалы, Алматыда 20 мың кәсіпкер пәтерді жалға берумен айналысады. Яғни бұл сұраныс бар деген сөз. Астанада да осы жағдай.
Сұрақсы сол пәтер иелері адам таңдайды. Араларында бала шағалы отбасыларға қанша ақша берсе де үйін жалға бермейтіндер кездеседі. Пәтерлерді жалға беру сайттарына жүгінсек, қазіргі таңда елордамызда Астана қаласында 31 мыңға жуық пәтерлер жалға беріліп тұр екен. Олғанда орта есеппен бір бөлмелі пәтерлер 100-ден 150 мыңнан тапсырылады. Екі бөлмелі пәтерлер 150-ден 250 мың. Үш бөлмелі үлкен шаршы метрлер олар 300 мыңнан жоғары тапсырылады. Салыстырмалы түрде былтырғы жылмен алсақ, бұл 10-15%-ға өсті. 2022 жылы пәтерін жалға берген 1400 жеке тұлға былтыр 741,3 миллион теңге салық төлепті. Ал 2023-тің қорытындысы осы жылдың сәуірінде белгілі болады. Биыл бірыңғай жиынтық төлемнің тоқтатылғанына байланысты. Пәтер бағасы өсуі мүмкін. Жылжымайтын мүлік мамандары осылай болжам жасап отыр. Алайда жыл басы болған соң ба әзірге өзгеріс байқала қойған жоқ.